Еңбек етемін деген адамға әрдайым жұмыс табылады. Бұған қоса елімізде қолға алынған мемлекеттік бағдарламалардың көкжиі кеңейіп келеді. Биыл жастар кәсіпкерлігін дамыту үшін 2,5% мөлшерімен несие беріле бастады. Бұл жоба біздің өңірде қалай жүзеге асырылып жатыр, бұл жайында брифинг барысында белгілі болды. Несиені 35 жасқа дейінгі азаматтарға алуға құқы бар. Төлем мерзімі 5 жыл. Ал ауыл шаруашылық саласындағы жобалар үшін 7 жылға дейін беріледі. Өз ісін ашып, кәсібін дөңгелетуге ниетті азаматтарға 5 миллион теңге бөлінеді. Біздің өңірде 136 өтінім қарастырылды. Бүгінгі күнде біздің облысымызда 136 өтінім толықтай мақұлданып, 618 миллионға несие беру жөнінде шешім қабылданған болатын. Енді бүгінгі күнде осы 136 өтінішінен 18 адам толықтай осы шағын несие алып отыр, және өз бизнесін дөңгелетіп бастап жатыр. Жалпы осы 18 адам, жалпы 530 миллион теңгеге көлемінде қаржы иеленіп, өз ісін ашуда. Енді мына несиелеу жөніндегі жаңағы айтып кеткендей, мерзімі 5 жылға дейін, ал мал шаруашылық саласы үшін 7 жылға дейін берілетін болды. Қаражат аграрлық несие корпорациясы арқылы беріледі. Биыл Павлодар өңіріне 785 миллион теңге бөлінген. Бұдан бөлек мемлекеттік жобалардың бірі бұл жастар практикасы бағдарламасы. Шара 800-ден астам адамды қамтыған. Жастар тәжірибесі арқылы 683 түлек жұмысқа орналасты. Ал алғашқы жұмыс орнын 238 маман тапты. Лимиті жалпы осы жылға 785 миллион теңге бөлінген болатын. Енді осы шағын несиені енді жақсы енді іске асырылған өзінің примерлері бар. Ол Павлодар қаласында фастфуд жөніндегі кафе, аспазшылар жасайтын, тез дайындайтын тағамдар осындай іске асыру жөніндегі осындай өздерінің бизнестерін ашып жатыр. Жалпы енді осы несиенің жартылай көбінесе енді ауыл шаруашылығынан бөлінген, ол мал шаруашылығы. Енді тағы бір айтып кететін енді жастарға арнайы бағыттарының бірі бұл жұмысқа орналасу, бірінші жұмыс орнын табу, бұл алғашқы жұмыс орны және жастар практикасы жобалары. Жоба мамандығы бойынша жұмыс жүрген түлектерді жұмыспен қамтып, тәжірибе жинақтауға негізделген. Аталған бағдарламаға 35 жасқа дейін азаматтар қатыса алады. Мамандағы ең негізгі артықшылықтарының бірі бұл жастар практикасы мен алғашқы жұмыс орнын кепілдірген жалақысы 30 айлық есептік көрсеткіште бүгінгі күнде ол 103 500 теңге, 1000 теңгені құрайды. Практика кезінде еңбек өтілі есептелінеді. Аяқтағаннан кейін штатқа жұмысқа орналасу мүмкіншілігі, тұрақты жұмысқа орналасуға мүмкіншілігі бар. Жастар практикасына 683 адам тартылып отыр. Ал соңғы 3 жылда 2000-нан аса азамат екі қолға бір күрек алып, нәпақа тауып отыр. Әйгерім Тоқпанқызы, Медет Кәрім, Ертіс ақпарат.